Қазақ әлемі өнер сүйер қауымды тәнті етті. Европаның көне сахналарында өнер көрсеткен Астана балеті ұжымы гастрольдік сапармен Мәскеуге келді. Ресейлік көрермендер әлем атты балет қойылымын тамашалау үшін театр алдында ұзақ кезекке тұрып, артық билеттер іздеп жатты. Астана балет ұжымының турнесі 10 күнге жалғасты. Осы уақыт ішінде астаналық труппа Еуропаның Париж, Вена секілді көне сахналарында өнер көрсетіп, зор қошеметке бөленді. Мәскеуде қазақтың әртістері әлем атты бірегей балетті көрсетті. Ресейлік өнер сүйер қауымы бұрын соңды көрмеген қойылымды тамашалау үшін Мәскеу академиялық музыкалық театрына ерте жинала бастады. Тіпті көрерменге билет жетпеген. Бұл өте жақсы балет, керемет ұжым және хореографиясы да заманға сай екенін оқыдым. Өз көзімен көргім келеді, бірақ әзірше билет жоқ. Спектакльге бару қиын болып тұр. Бәрі артық билет сұрайды. Меніңше өте қызық болатын сияқты. Ресейлік журналистер қазақ артистерінің кезекке тұрып сұхбат алуда. Алайда Еуропаға сапар кезінде еліміздің жас жұлдыздары шет елдік журналистердің осылай назар бөліп жатқанына үйреніп қалса керек. Біз бүкіл әлемге Қазақстанда балет өнерінің жақсы дамығанын көрсеткіміз келеді. Сонымен қатар өзіміздің қазақша ұлттық билерімізді билеп, Қазақстанда қандай іңкәр, әдемі, сыпайы қыздар бар екенін көрсеткіміз келеді. Заманауи технологиялардың көмегімен сахналанған қойылым классикалық және қазіргі заманның билерін қамтиды. 3D лазер сәулелерімен көмкерілген балет бие рух пен зұлымдықты, бақсылар мен перілердің күресуі сұлулықтың, өмірдің, әлемнің дүниеге келуін бейнелейді. Әлемді сахналау үшін ресейлік хореограф Никита Дмитриевский қойылымды еліміздің сұлу табиғатына шығып дайындаған екен. Съемки проходили в степи, съемки проходили в студиях Хромакеях. Мы әлем атты қойылым арқылы біз ең алдымен қазақи әлемді бейнелеуге тырыстық. Қазақтың сұлу табиғатын шауып бара жатқан табын жылқыларды түсірдік. Осының барлығы көрермендерге ерекше әсер етеді. Астана балетінің бишілері дене қимылдарымен көне аңызды сөйлете білді. Мәселен, мына көріністе ақпен қара күштердің күресуін бейнелеу үшін қойылымның режиссерлері ақ матаны шебер қолданған. Матамен жабылған бишілердің сахнадан әпсәтте ғайып болуы көрермендерді ерекше таң қалдырды. Мәскеулік өнер сүйер қауымының зор қошеметіне бөлінген еліміздің өнер ұжымы биылғы Еуропаға гастрольдік сапарын сәтті өткізді деуге толық негіз бар. Руслан Оспан, Тимур Алтынбаев, Мәскеу.